Халықаралық Қазақ-Қытай колледжінің құрылғанына 15 жылдан бастам уақыт болған. Кәсіби техникалық бағытта қызмет етіп келе жатқан колледж еліміздің білім беру саласын жаңа тұрпатта дамытуға өз үлесін қосып отыр. Қазіргі таңда біршама республикалық, халықаралық деңгейде жетістіктерге жеткен. Білім мекемесі аударма ісі және туризм мамандығы бойынша мамандар дайындап шығарады. Аударма саласы бойынша ағылшын, қытай тілі мамандары даярланып шықса, ал туризм бағытында екі біліктілік бойынша маман дайындайды. Олар туризм инструкторы және туризм агенті деп аталады. 3 жыл білім алатын студенттер екі тілді қатар үйреніп шығады. Сонымен қатар колледж студенттері халықаралық деңгейде өндірістік тәжірибеден өтуге мүмкіндіктері бар. Нақтырақ айтатын болсақ, Қытай Халық Республикасының Сиян, Ухань, Чунчин қалаларында, Хайнян провинциясының Сани және Хайку қалаларында 3 айдан 6 айға дейін өндірістік практикадан өте алады. Мамандықтарын шыңдау кезінде өздерінің біліктіліктерін арттырып, тәжірибе жинақтайды. Болашақта маман болып қалыптасуға өздерін бейімдеп, бітірген соң еліміздегі кәсіпорындарда көп қиындық көрмейтін болады. Қазіргі таңда мамандықтарына сұраныс өте жақсы. Себебі тіл игерумен қатар теориялық практикалық бағытта тең ұштастырып, қарым қабілеттерін көрсету арқылы сапалы қызмет көрсетуге дайын. Біздің колледжімізде енді өз мамандықтары бойынша аса тамаша білім беретін ұстаздардың құрамы қалыптасқан, білікті ұстаздар, оларға қолайлы жағдай жасалған. Сондықтан да олар біздің шәкірттерімізге, студенттерімізге өз мамандықтары бойынша өте жоғары деңгейде білім береді. Кәсіби техникалық мамандықты берумен бірге бізде тәлім-тәрбие ісі өте терең, өте ауқымды жүргізіледі. Өйткені тәлім-тәрбие ісі өте маңызды. Мәдени тұрғыдан, дәстүрімізді дәріптеу тұрғысынан бізде көптеген іс-шаралар арқылы, нақты жоспарлар арқылы тереңдетіп жүргізіледі. Соның арқасында мына өзіміз тұратын Әуезов ауданының әкімдігі жағынан, біз өзіміз тұратын Алматы қаласының әкімдігі жағынан, білім басқармасы жағынан және білім министрлігі жағынан әр уақытта елеп ескеріліп, біздерді, біздің ұжымымызды және ұжымның басшыларын, ұжымдағы білікті ұстаздарды әр жылдары сол сіңірген еңбегіміз үшін жасаған, еліміздің білім беру саласына жасаған еңбегіміз үшін біздерді марапаттап келе жатыр. Білімді ұлт сапалы білім беру ұлттық жобасын іске асыру мақсатында жұмысшы мамандықтарды танымал ету және World Skills Қазақстан ұлттық қозғалысын қолдау аясында 2022 жылдың 11 мамыры мен 20 мамыр аралығында қала колледждерінің алаңдарында World Skills Алматы 2022 аймақтық чемпионаты өтті. Кәсіби техникалық білім беру саласының бүкіл дүниежүзілік үлкен қозғалыс, соның өңірлік сайысы. Бұл енді біздің кәсіби техникалық білім беру саласындағы студенттердің біліктілігін, олардың алған мамандығының шеберлігін, соны байқайтын үлкен сын сәттер, сын сағаттар. Енді біздің Алматы қаласында кәсіби техникалық білім беру саласының дамуы өте жақсы, қарқынды, 80-нен астам колледж бар. Сонда осындай мамандықтардың әрбір түрлері еліміздің өндірісіне, өнеркәсібіне, қызмет көрсету саласына қатысты мамандықтардың бәрі дайындалады. Сондықтан бүгінгі бәсекеде, бүгінгі олимпиадалық сайыста 55 колледждің 51 компетенция бойынша, құзыреттілік бойынша байқау өтеді. Чемпионат жұмысшы кәсіптерінің беделін арттыруға, тәжірибе алмасуға және қатысушылардың таным көкжиегін кеңейтуге бағытталған. Жарыстың ашылу салтанатына Алматы қаласы әкімінің орынбасары Әсен Мүсіпова қатысты. 2015 жылдан бастап Қазақстан World Skills International халықаралық қозғалысының алған кәсіби дағдыларын көрсететін жастардың мүшесі және белсенді қатысушысы болып табылады. 21 колледж базасында өтетін чемпионат алаңдары сіздер үшін кәсіптік бағдар беру және болашақ мамандықты таңдау мақсатында ашық болады, деді өз сөзінде Әсен Мүсіпова. Біздің халықаралық Қазақ-Қытай тіл колледжі бұл туризм саласында өзінің жеткен жетістіктері бар. Маман дайындауда республикалық деңгейде жас турист деген туризм мамандарын дайындайтын колледждардың студенттері арасында өткіземіз. 4 кезек өтті. Өте жоғары деңгейде біздің колледжіміздің командасы әр жылдары жақсы көрсеткіштермен жеңімпаз болып келе жатыр. Биылғы жылда сондай тамаша өтті. 15 колледждан 14 команда қатысып, соңғы кезеңі Алматыда өтті.
Sonun içinde bas baygene bizden kolejden studentleri olsa turizm саласы бойынша өзінің біліктілігін, шеберлігін көрсетіп, үлкен жетістіктерге жетті. World Skills Алматы 2022 байқауына туризм саласы бойынша 8 колледж қатысып отыр. Олардың барлығы бір команда болып шығады. Соның ішінде халықаралық Қазақ-Қытай колледжінің де студенті бар. World Skills — это региональный чемпионат, где каждый участник может проявить свои какие-то качества, навыки, мастерства. И мы, студенты туризма, мы хотим его развивать и, конечно же, пожелать остальным участникам удачи и успехов. Мы будущее Казахстана. World Skills Алматы 2022 жарысы үздіктерді анықтап, World Skills International халықаралық чемпионатына қатысуға мүмкіндік беретін сайыс. Чемпионатқа 51 құзыреттілік бойынша 350-ден астам жас маман қатысуда. Айта кетейік, Алматыда 182 мыңнан астам студент білім алатын 36 жоғарғы оқу орны бар. Қалада жалпы контингентті 73719 студент болатын 83 колледж жұмыс істейді. Оның 23-і мемлекеттік, 60-ы жекеменшік. Қалалық байқаудан жеңімпаз атанғандар еліміздің астанасы Нұр-Сұлтан қаласындағы республикалық байқауға жолдама алады. Аталған жоба бойынша Даяна Төлегенова екінші орынға ие болды. World Skills Алматы 2022 байқауын жеңгендер Елордаға барып республикалық деңгейде бақ сынайды. Осы кезеңде еңсерген соң 12-17 қазанда өтетін Қытай Халық Республикасының Шанхай қаласында өтетін дүниежүзілік байқауға қатысып, еліміздің намысын қорғайтын болады. Еліміздегі әр білім алушы болашақтың іргетасын қалаушы. Жаңа Қазақстанның болашағы жастардың қолында, ал мамандық даярлауда оқу орындарының алатын жауапкершілігі мен жүгі орасан зор. Сондықтан әр тәлімгер мықты маман болуға тиіс. Осындай тәжірибе алмасу мақсатында өтіп жатқан шеберлікті шыңдайтын жиындар студенттердің маман болып қалыптасуына өз септігін тигізеді деп сенеміз. Сондықтан әр маман өз саласының жілігін шағып, майын шер шебер маман болуға тиіс. Колледжде қазір 800 студент бар. Студенттердің шамамен 30%-ы халықаралық Қазақ-Қытай тілі колледжін бітіргенге дейін Қытай тілін білудің 5-ші деңгейін алады. Осылайша студенттерге алдағы бірнеше жылда айтарлықтай нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік туады. Колледж жыл сайын Қытайға 100-ге жуық студентті тіл курсына, 80 студентті бакалавриатқа жібереді. Колледж жұмыс істеген уақыт ішінде Қытай Халық Республикасы кәсіптік және жоғары оқу орындарымен берік серіктестік байланыстар орнатылған. Түлектер бірнеше тілді қолданып отырып, кәсіби дағдыларды дамытады. Құрметті достар, халықаралық Қазақ-Қытай тіл колледжінде 1 қыркүйектен бастап парламент ұйым мүшелері жұмыс істейді. Қазіргі сәтте парламент ұйым мүшесі 18 баладан тұрады. Парламент не үшін керек? Ең бірінші сұрақ. Парламент халықаралық Қазақ-Қытай тіл колледжінде болып жатқан өзекті проблемалар, өзекті сұрақтар, я болмаса әртүрлі студенттерден келіп жатқан сұрақтарды шешуге, сонымен қатар оқушылардың сұрақтарына жауап беруге қажет. Біз парламент ұйым мүшесі ретінде өзіміздің студенттерге, балаларға көмектесе отырып, старосталармен бірігіп жұмыс жасай отырып, әрбір сұрақтың жауабын шешуге дайынбыз. Сонымен қатар халықаралық Қазақ-Қытай тіл колледжінің мұғалімдерімен бірлесе отырып, біздің студенттерге өте терең, керемет білім беруге, Қытай тілін жетікті меңгеріп оқуға үлкен үлесімізді бере аламыз. Алматы қаласының колледждері арасында менің болашақ мамандығым қалалық фестивалі өтті. Аталған іс-шараға халықаралық Қазақ-Қытай колледжі қатысқан болатын. Таныстырылым кезінде Қытай иероглифтерін көрсетіліп, оқушылардың өздеріне жазып үйретті. Одан бөлек өнерлі жастар әр колледждерден келген өз образымен концерттік бағдарлама өткізді. Өнерлі жастардың қатарында аударма ісі мамандығының 2-ші курс студенті Серік Аймауыт Қытай тілінде ән айтты. 今天是个伟大日子 Колледждің басты мақсаты Қазақстанда техникалық және кәсіптік білімді дамытуға белсенді көмек көрсету. Жұмыс берушілердің қазіргі заман талабына сай мамандар даярлап шығару. Бәсекеге қабілетті, жоғары білімді, өз ісінде белсенді, әлемнің жетекші тілдерінде еркін сөйлей алатын кадрларды дайындау. Қытай тілі көпірі деп аталатын үлкен әлемдік олимпиадасы өтеді.
Сол олимпиаданың Қазақстан өңірлік сайысында біздің студенттеріміз, біздің түлектеріміз жыл сайын өте үлкен көрсеткіштермен бірінші орынды, бас жүлдені екінші орынды иелеп келеді. Оның сыртында Пекин қаласында өткен 2014 жылы өткен бүкіл әлемдік дүниежүзі студенттерінің осы Қытай тілі олимпиадасында біздің студентіміз екінші орын жеңімпазы болды. Бұл осыған дейінгі Қазақстан Республикасындағы жастардың осы саладағы тұңғыш жетістігі болатын. Әрине, бұл біздің еліміздің мақтанышы болды. Біздің колледжіміздің сапалы білім беруінің арқасында мемлекет бізге жас мамандарды дайындаудың мемлекеттік тапсырмасын тапсырып отыр. Сондықтан біз өзіміз шет тілдерін тереңдетіп оқытамыз, кәсіби тұрғыдан білікті жаңағы білім береміз, халықаралық практикадан өткізуге мүмкіндіктер туғызамыз. Бұл енді біздің осы колледжге деген сұранысты, осы колледжге деген сенімді ата-аналардың өте үлкен қызығушылығын туғызып отыр. Осы 15 жыл арқылы, 15 жылда жасаған біздің табысты істеріміз арқылы біз республикадағы осы салада туризм саласында және аударма ісі шет тілдері саласында өзіміздің бәсекеге қабілетті маман дайындайтын кәсіби техникалық оқу орны екенімізді дәлелдеп келе жатырмыз. Колледжде бүгінгі күні шет тілінің шебері атты қалалық сайыс ұйымдастырылып өткізіліп отыр. Бұл сайысты өткізудегі негізгі мақсатымыз колледж білім алушыларының ағылшын және қытай тілдері бойынша білім деңгейін анықтау, Европа және Қытай мемлекеттерінің мәдениетімен таныстыру. Жалпы негізгі мақсат тәжірибе алмасу. Осы қалалық сайысқа 15 колледжден 32 білім алушы қатысып отыр. Бұл сайыс екі тілде өтіп отыр, ағылшын және қытай тілдерінде. Негізінен бұл өзі үш кезеңнен тұрады. Бірінші, әр бір қатысушы тіл достық көпірі деген тақырыпта мәтін дайындап, соны оқиды. Екінші, білім сайысы. Ағылшын және қытай тілдері бойынша сұраққа жауап беріп, өзінің білім деңгейін көрсетеді. Үшінші, Европа және Қытай елдерінің жаңа өнерін көрсету. Ән, бие орындау немесе өлең оқу. Жалпы осы сайыстың өтуіне Алматы қаласы білім басқармасы, сонымен қатар салалық қауымдастықтар мен кәсіби білім беретін ұйымдар одағы бізге қолдау көрсетіп отыр. Жалпы бұл сайыс бізде бірінші рет өткізіліп отыр. Білім алушылардың білім деңгейін көтеру үшін осындай зияткерлік сайыстарды өткіздің маңызы өте зор. Осындай сайыстар арқылы зияткерлік біздің жастарымыз, балаларымыз өзінің білім дәрежесін көтеріп, білім көкжиегін кеңейтеді. Колледждің тағы бір ерекшелігі еліміздің туризм саласы бойынша мамандар даярлауында. Өз отаныңды, қоршаған ортаңды, тарихың мен мәдениетіңді танып білмей, болашаққа бағдар жасау қиын. Ал еліміздің болашағы жастардың қолында болғаннан кейін, білім ордасындағы әр тәлімгердің зейінін ашу ұстаздардың қолында. Нақтырақ айтар болсақ, көрікті жеріміздің табиғатын танытар жас туризм мамандарын шығаруда еңбегі зор. Колледж студенттері табиғат аясында жиі жиналып тұрады. Теориялық білімді тәжірибе жүзінде пайдаланып, табиғаттың байлығын, оның құндылығын бағалап, көз қарашығындай сақтау керектігін көкейлеріне ұялата біледі. Міне, осылай табиғат анан аялап, еліміздің көрікті жерін өзгелерге паш ете білу де өнер. Халықаралық Қазақ-Қытай тілі колледжі 2007 жылы негізін қалаған. Бұл Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінде алғаш рет қаралып, бекітілген және Қазақстанда Қытай тілін жан-жақты оқытуды күшейткен техникалық және кәсіптік білім беретін оқу орны болды. Еліміздегі әр білім алушы болашақтың іргетасын қалаушы. Болашақ маман даярлауда аталған білім мекемесінің атқарылып жатқан еңбегі шаң теңіз. Жаңа Қазақстанның болашағы жастардың қолында. Ал мамандық даярлауда оқу орындарының алатын жауапкершілігі мен жүгі орасан зор. Сондықтан озық ойлы креатив жастардың ой жүрігі мен іс шеберлігі бірдей болуға тиіс. Сонда ғана жаңа Қазақстанның негізі берік қаланатын болады.